жалдамалы пәтердің жарты бағасын мемлекет төлеп береді үкімет осындай жаңа бағдарламаны қолға алып жатыр бұл жаңалық дүйім жұрттың құлағына жеткенімен жұрт әлі күнге дейін қайда барып өтініш қалдыруды білмейді жалпы бағдарламаға ілігудің жолдары қандай бүгінде облыс бойынша қанша адамның өтініші қаралып жатыр тілшіміз рет айтып берсін Елімізде 600 мұнға жуы жуық қазақстандық пәтер кезегінде тұрғының 210 000 астама астам осал топ өкілдері. Жалдамалы алып пәтер жағалап жүрген 70 мұн қазақстандықтың баспынаға қол жеткізуі женілдейді. Өйткені бұл отпасылардың жартылай пәтер ақысын төлеуге мемлекеттен 50 миллиард теңге қарастырылып отыр. Алайда бұл көмекті алу үшін мұқтаж Падар бойынша 1500-ден астам адам тұр, Оларын ішінде 300, 300 астам өтінімдер қабылданды бүгінгі күні жетпіс үш адамның өтінімдері мақұлданды осы бағдарлама бойынша төрт санатты кезекте тұрған адамдар қатыса алады олар бірінші және екінші топтағы мүгедектер көп балалары отбасылар мүмкіндік шектеулері бар тәрбиелейтін отбасылар және де жетім қалған ата аналарсыз қамқорлықсыз қалған балалар қатыса алады шарт бойынша бағдарламаға қатысу үшін отбасының әр мүшесіне шаққандағы табысы ең төменгі күнкөріс деңгейінен аспауы тиіс бүгінде бұл көрсеткіш отыз алты мың он сегіз теңгені құрайды мұнда отбасының соңғы алты айдағы табысы да қаралады яғни отбасыда екі адам болса айлық табысы алпыс алты мың отыз алты теңгеден аспауы керек үш адамнан тұратын жалға алатын пәтер қырық квадраттан аспау керек оның құны 79 мұн болу керек. 4 адамнан бастап 6 адамға дейін жаны еболса, оларын жалғалатын пәтер 80 квадраттан аспау керек, құны 118 мұн тенгенен аспау керек. 6 адамнан көп отбасы жалғалатын пәтер 80 квадраттан аспау керек, құны 158 мұн аспау керек осы бағдарлама бойынша үш осы бағдарлама бойынша үкіметтен тек қана елу пайыз ө, көмек беріледі баспананы туысқандарынан жалға алуға болмайды жалға алушы отбасы өзінің елу пайыз сомасын шотқа салмай мемлекет қалған елу пайызын төлемейді қазір бағдарламаға өтініштер қабылданып жатыр республикалық бюджеттен қаржы бөлінген соң тұрғындарға аталмыш көмек беріледі аяулым рахымжанова юрий белевский ертіс ақпарат